Шай ішуге келген көршісін ұрып өлтірген, Көкшетауда 53 жастағы азаматты оқтаумен ұрып, о дүниеге аттандырған күдікті ұсталды. Ол жазадан жалтару үшін марқұмның мүрдесін жатын бөлмеден тауып алдым деп полицияға өзі хабар беріпті. Коленом куда? В область лица, в область груди. Стоял, упал. Әу баста полицияға хабар берген бұл азамат көршісі кеш құрым дене жарақатымен келгенін айтқан. Ұйықтап тұрып жатын бөлмеден өліп қалғанын көрдім де өзіне шаң жуытпаған. Үйін тінту кезінде кереуеттің астынан полиция қанға боялған ағаш оқтау тауып алды. Ал үстел үстіндегі бос шөлмекке қарап екеуі бірге ішімдік ішкен деген болжам айтылуда. Тәртіп сақшылары марқұмның денесінде сау тамтығы қалмаған дейді, оны күдікті әбден тепкілеп оқтаумен өлімші етіп сабап тастағанын мойындады. Тергеу барысында керісінше ол азаматтың өзі күдікке ілікті. Өзара жанжал туып, көршісін ұрып өлтірген соң барып оқтаған. Кінәсін толық мойындады. Қазір адам өлтіру бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті уақытша қамау абақтысына жабылды.